Қырымда Украина диверсантларыны қыдырмақ үшін тінтувлерге башладылар. Санкеулар мечбури көчкенлер кебі гизлене екен. Экстремизмге қаршылық меркезінің ижғалжы көвечілері Букабы Маначықнен Алуштада яшаған Руслан Эмиралиевнің евіне басып кірділер. О ерлі мұсылманлар жемиетінің сабық елбашчысы еді. Тінту фақтында евде де келеді. Тек ақрабалары бар еді. Тінту башлағанындан бір бүчік саат кешкен сон Эмирвалиев евіне келді. У меня во дворе стоит газель, много машин, люди в форме, в масках. Я зашел во двор, спросил, что здесь происходит, что за маски шоу. Мне сказали, все нормально, никаких маски шоу, мы просто вот сейчас посмотрим и уйдем. Соңрадан мәлім олғанына көре белі олмаған инсанлар Руслан Эмирвалиевге қаршы шекейет мектубы язған. Санкедерсін о рус ордысыны ақаретле екен. Ама ижғалжы рус көвечілері ондан украин диверсантларыны гизлеп-гизлемегеніні сорды. Санкедерсін женіктен қачмақ мақсадынен Қырымға правый сектор тешкілятының темсілжілері келе. Хусусан Азов ве Номан Челебиджихан адына батальон темсілжілері гизлене екен. Я считаю, что это неправильно, что это беспредел правоохранительных органов, что так нельзя себя вести, да? То есть любое мнение там, любое измышление, подозрение, там, подумали, сказали, да, является поводом для того, чтобы врываться в жилище мусульман Крыма. Этим давлением может любая семья, да, подвергнуться. Бірқач вақыттан соңра тінтув кешіріп, ФСБ Қырым татарларының евінден деп олды. Ама ижғаджы махкеменің тінтувге изин мектубінде язылғанына көре, Санкедерсін Руслан Эмирвалиев Украина истихбаратының эмірінен Қырымдаке вазиетіні кергенлештірмек үшін провокацияларға азырлана. Украинлі Арбини Факаджи ве Славутич кемесінің сабық капитаны үшін шығарылған үкім деңештірілмеді. Қырымның ижғалжы юқары махкемесі Алексей Киселевнің шикетіні редетті ве 8,5 йыллыққа қанунсыз апис жазасыны таздықлады. Бұақта адвокат Алексей Ладин тариф етті. Оның білдіргеніне көре ижғалжылер ойледі Киселевнің Номан Челебиджихан адына батальонға айт олғанынен бағлы эсаслы бір дәлелдер тақдим етіп оламады. Құрғанларына көре Санкедерсін о табырға бір қат чувал хавуч ве қартоп берген, ама шатларыны кетірмеділер. Деніз қамачавыны азырлығанын ембағлы қабатлавлары сет тамамен бір масалға бенгзей. Рус таққатшылары бейян еткеніне көре Киселев Санкедерсін балықчы қайығынен геническтен Керич лиманына кечмеге істеген ве анда елны қапатмаға ниетленген. Малым алғанына көре бұ ФСБ-нің провокациясы еді. Қайықның капитаны Эрнес Аблезимов рус суғларына қадар келіп теслим олмаға істеген, ама она Киселев кедер еткен. Енді адвокатның білдіргеніне көре Аблезимов ФСБ-нің Петров деп адландырған гизлі шаты олды. То, что это провокация, подтверждает последующие действия Эрнеса Аблезимова, который тут же сошел с борта Филюги и, по словам очевидцев, зашел в магазин, спросил телефон такси, сел на такси и уехал. Впоследствии, то есть тут же на следующий день он уже оказался на территории Российской Федерации, где рассказывал корреспонденту НТВ, как он якобы предотвратил террористический акт. Қырымның ижғалінден әвел Алексей Киселев Ахярда яшайды. Украина деңіз көветлеріне айт Славутич истихбарат кемесінің капитаны еді. Вақыт кешкен сон геническе көчті. Анда бұйық дженг башламыздан әвел ижғал етілген топрақлардан мечбури көчкенлерге ярдым етеді. Херсон вилеті ижғал етілгенінден соңра есе рус ижғалжылері оны геническтен қырсызлады ве электрикнен ішкенжі яптылар. Тіббе ярдым іле бағлы эпосы талапларыны редеттілер. Қырылған қабырғаларыны иелештірмеділер.